Барлықтарыңызға қайырлы күн. Менің сіздерге қуанышты жаңалығым бар. Енді ИП төлейтін барлық платеждарды бір платеж арқылы ғана төлеуге болады. Бүгін ғана маған Каспи приложениесінен сообщение келді. Қазір сіздерге ашып көрсетейін. Міне Каспи приложениесін аштым. Платежи дегенді ашсам, міне соңғы сообщение қарасақ, теперь вы можете оплачивать отчисления и взносы за ИП одним платежом деп жазылып тұр. Перейти дегенді басамыз. Мен автомат түрде иінім шығады. Немесе басқа енді жазуларыңызға болады. Мысалы, мен январь айына төлегім келеді. Енді мына жерде ашсақ, сіздерге сумма өзі автоматтан подсказка беріп тұр. Бірінші, обязательный пенсионный взносы. Минимальная сумма 8500 деп тұр. Барлық ИПлар 99 ИПлар минималь заработная плата бойынша төлейді. Сондықтан да мен 8500 деймін. Социальное отчисление. Астында жазылып тұр, минимальная сумма 2975 теңге деп тұр. Соны жазам. Мен страхование өзі автомат түрде шығып тұр. Келесі, обязательный пенсионный взносы работодателя. Мен бұған 1275 теңге төлем. Астында да жазылып тұр. Выберите счет для оплаты. Енді оплатить. Сонда барлығы бізде 18700 теңге болып шығады. Оплатить. Мінекей, болды. Видео ұнаса лайк басыңыздар және өздеріңіз достарыңызға, туыстарыңызға міндетті түрде осы видеоны жіберіңіздер. Оларға да пайдалы болуы әбден мүмкін. Рахмет.